Қаланың бұл ауданында болашақта қалқ көбеймесе азаймайды. Жорда тоз қабатты екі пайдалануға берілмек. Аталиев атындағы көшеде 3-1-5 қабатты үйге тұрғындар қоныстанып үлгерді. Сонықтан мектепте оқушылардың саны азаймас анық. Енді апатты ғимаратты бұзып, орына 400 орындық мектеп салу көзделген. Бұзу және салу жұмыстары кезінде оқушылар нөмірі 32-ші, 34-ші және 23-ші мектептерге бөлініп білім алмақшы. Қала бойынша 51 мектеп жұмыс жасайды. Ол мектептердің ғимараттарының жағдайы әртүрлі деңгейде. Жаңа мектептер бар, ескерген ғимараттар бар. Және қала бойынша 2 мектепте қазіргі таңда жарамсыз болып саналды. 51 мектептің ішінде 2 мектеп апатты жағдайды танылды. Ол мектептер бойынша ұжыммен, ата-аналармен біздер жұмыс жасадық. Сәуір айында 33 мектептің ата-аналарымен кездестік. Бәрінде осындай мектеп салу оңай емес, оған бірталай уақыт керек. Ең біріншіден дайындық жұмыстар көп деген айлардың жұмысы. Сол себептен сәуір айында алдарынан өттім. Ата-аналардың бәрі ескертілді. Қалада апатты жағдайдағы білім ордасы бір бұлғана емес. 33-ші мектепте оқитын 401 бала күні бүгін нөмірі 2-ші мектепте білім алуда. Ескі ғимараттың орнына 300 орындық жаңа нысанды салудың жобалық сметалық құжаттамасы жасалып, мемлекеттік сараптамадан өткен. 1 мен 11-дің арасында 676 оқушы. Және оған қоса бізде 4 мектеп алды даярлық тобымыз бар. Онда 90 оқушы. Сонымен қоса мектебімізде 2 шағын орталығы бар. 50 бала. Енді қазір уақытта 33-тен келген бала саны 433. Бәрімізде қазір енді осы мектепте сыйғанымызша жұмыс жасап жатырық. Облыстық дарынды балаларға арналған мамандандырылған нөмірі 8-ші мектептің 480 оқушысы қазіргі таңда 37-ші орта мектепте білім алуда. Бұл білім ордасын жаңадан салу үшін жобалық сметалық құжаттама жасауға бюджетке өтінім жолданған. Облыстық құрылыс басқармасы мамандарының нақтылауынша нөмірі 31-ші мектеп ғимаратының жобалық сметалық құжаттамасы мемлекеттік сараптамадан өткеннен кейін алдағы жылы қаржыландыру мәселесі қаралатын болады. Құны 1,3 миллиард теңге болатын нөмір 33-ші мектеп ғимаратына 2020 жылы әуелі 230 миллион теңге бөліп құрылыс басталмақшы. Ал нөмір 8-ші мектептің жобалық сметалық құжаттарын жасақтауға әзір қаржы бөлінбеген. Тағы бір түйткілді мәселе облыста 3 ауысымда оқитын мектептердің азаймай отырғаны. Оралда нөмірі 47-ші, 10-ші, 20-ші, 18-ші эстетикалық бағыттағы гимназияда және Теректауданы Патстепный қазақ мектебінде 9486 оқушы бар. Бұл мәселені шешу үшін 4000 орындық 6 мектеп салу қажет. Соның ішінде әзірге қалада нөмірі 51-ші мектеп ғимаратына ел қазынасынан 1 миллиард теңге қаралып құрылысы басталды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.